Assalomu alaykum, tikele efirde qortindi jañalıqtar studiyada men Qayrat Sabitbekova jäne ärptesim Bulbul Qalnurqızı. Bugünkü şağırdan köretinderiñiz. Sauq quratın saunanı 300 balağa jazgı lager dep ötkizgen kimder? Bir üydin erkesin edende jatqızıp, qızgıştay qorğağan qızın qarawsız qaldırğan qanday tärbiyeşi? Bul jayında jawaptılar ne deydi? Tolıqraq men Älimbek Şıntemir şındıq izdep keldim. Kızılorda oblasında Kenenin kesirinen 3 adam köz jumdı. Brüssel özde belen alıp barat öñirde. Ahval men mamandar kalay küresude, nendey şaralar koldanılıp jatır. Atrau oblasında birneşe audan kumdı dauldan arılalmay otur. Tırgındar üylerimiz şağılğımnın astında kalama dep öylenet. Meselene şişu jolu kanday, salgırttık kimnen? Астанада мыңға жуық пәтер бір мезетте ыстық су мен жарықтан ажыратылуы мүмкін. Қолданысқа берілгеніне бір жыл толмаған тұрғын үй кешенінің мәселесі неге шешілмей келеді? Аудан әкімі тұрғындарға қандай уәде берді? Өмір Серікбекұлының бейнематериалынан біліңіз. Шашылған қоқыс шаршатты. Петропавлдықтар коммуналдық қызмет көрсететін компанияның жұмысына шағымданды. Қоқыс неге уақытылы алынбай? Сәлден соң. Сауық құратын саунаны 300 оқушыға жазғы лагер деп өткізген кімдер? Алматы қаласының білім басқармасы балалар демалысын ұйымдастыруда жауапсыздық танытқандарды сотқа бермек. Әкімдік өкілдерінің мәліметінше қызмет көрсетушілер мемлекеттік сатып алуды өткізудің барлық ережелеріне сай келетін құжаттар тапсырған, алайда кейін анықталғандай балаларды саунаға орналастырған. Мәселенің мән-жайын Әлібек Шынтемір анықтап келді. Вот, уважаемые родители, это посетители, которые с нашими детьми. Вот. Лагер дегені сауна болып шыққан. Бұл бейне жазбада атана баласының демалысын қалай өткізіп жатқанын көріп, алаңдаушылық білдіргенін жеткізеді. Келуші саны мөлшерден көп, төсек орын жетіспейді деп жариялаған. Баламды лагерге жібердім деп ойлаған атана қазір бұл ісіне өкінеді. Ол полицияға арыз беріп те үлгерген. Қызым айтады, ұйықтайын, неге ұйықтай алмаймын деп. Бөтен еркектер көп кіріп жоқ шығып жүрді. Өйткені важатайлардың үстінде қара мен ақ футболка дейді да, ал бөтен еркектер немен жүр дейді жаңағы, голый плавкамен жүр дейді. Менің балам телефон неге ұрады бөтен еркек, айтыңызшы неге ұрады? Мен осыларға Құдайдай сеніп жібердім ғой бала шағамда. 160 балаға осы жерде дейтін не қойып берген ғой? Двухъярусный кровать тұр, осында жатты, осы шторғана бөліп тұрды. Қазір енді жоқ. Заттардың бәрі осы жерде жерде жоқ. Қазір жоқ. Көріп тұрсыз ғой жоқ. Жинап тастаған ба? Солай болып тұр. Бұл ұзынағаштағы спа орталығы екен. Көпшілік әдетте саунасы мен хаузына келіп көңіл көтеретін көрінеді. Бұл орынға барып көргенімізде қызметкерлер мұнда о баста балалар болмаған деп жауаптан қашты. Тіпті қақпасын да ашпай қойды. Ағашпен қапталып арнайы пешпен жылынатын бұл жер саунаның VIP бөлмесі. Ішімдік ішіп көңіл көтеретіндер де мұнда жиі келеді дейді мұндағылар. Ал ең қызығы ата-аналар бұл жерге күні кеше 300 баланы жинап әкеліп, жазғы лагерь ретінде өткізген дейді. Санитарлық норма сақталмаған, ал балалардың көп бөлігі мынандай еденде ұйықтапты. Біздің талабымыз солар наказанияларын алсын, одан кейін бізге енді лагерь берсе, атана өзіміз выбирать еткіміз келеді біз. Мына кадрлерден бұл жерде жеткіншектер болған жоқ дегенде жеткізгісі келгендердің матрастарды сарайға тасып, жасырмақ болғанын байқауға болады. Ғимарат ішіндегі кейбір төсек орындарды да сыртқа шығарып үлгермепті. Тек қалалық білім басқармасының өкілдерімен бірге келгенде ата-аналардың алдына шығып сұхбат берген. Балалар осында жатқаны рас. Мен өтірік деп тұрған жоқпын. Одан кейін мысалы, Арман Дала олардың дайындаған орындарына берін басқа жақта. Бізге на жақтан орын дайында деді, балалар, чтоб осы жерге ночевать будет, жарайды дедік. Енді қараңыз, түсте алып келді оларды, иә? Иә, түсте алып келді. Түсте алып келді, күн ыстық. Олардың бәрін әбетін дайындап беріп, ужын беріп, енді алып келген екен біз ол балаларды қараусыз тастамаймыз ғой. Қазір бұл жайтқа байланысты шұғыл комиссия құрылып, тексеріс жүріп жатыр. Ата-аналар шағым айтқан орталыққа арнайы ат басын бұрған білім басқармасы бастығының орынбасары жағдайды жіті бақылауға алатындарын жеткізді. Алматы қаласының білім басқармасы балалар демалысын ұйымдастыру бойынша жауапсыз қызмет көрсетілген соттасатын болады. Қызмет көрсетуші Белеричи жауапкершілігі шектеулі серіктесі компаниясына қатысты жауапсыз жеткізуші деп тану және мемлекеттік сатып алуға қатысуға одан әрі тыйым салу туралы талап арыз дайындалуда. Қызмет көрсетушімен ағымдағы шарт бұзылады. Сондай-ақ осы компанияның басқа мемлекет сатып алуға қалып қатысуына жол бермеу үшін жазықсыз өнім беруші деп тану туралы талап арыз беріледі.
Бул жагдайга катышты Алматы қаласының прокуратурасы сот алды тексерісті бастап кетті. Сонымен қатар қала сыртындағы барлық жазғы лагерлер қатаң қадағалаудан өтетін болады. Ал демалыс орнының қызығын көре алмаған жеткіншектер жақын арада басқа лагерлерге жіберілмек. Әлібек Шынтемір жақсылық тілеп берген Алматы телеарнасы. Түркістан облысында 5 жасар қызды айуандықпен өлтірді деген күдіктіге осыған дейін жасаған қылмысы үшін шартты жаза кескен соттың шешімі қайта қаралатын болды. Бас прокуратура таратқан ақпарға сай, айып тағылған азамат 2006 жылы адам өлтірген үшін 10 жылға түрмеге қамалған. Сонымен қатар биыл мамыр айында ауылдасын балталаған үшін істі болып, сот оған пробациялық бақылау белгілей отырып, 3 жыл бас бостандығын шектеу жазасын тағайындапты. Бас прокуратураны қызықтырғаны да дәл осы түсі болса керек, прокуратура кассациялық наразылық білдірді. Пробациялық бақылауда болған азамат аса ауыр қылмыс жасағанын ескере отырып, пробация қызметінің қызметкерлеріне қатысты салғырттық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Президенттің тапсырмасына сәйкес, жеке адамға қарсы аса қауіпті қылмыстар үшін қылмыстық жауапкершілікті күшейтуге бағытталған заңнамалық түзетулер топтамасы әзірленуде. Атырау облысында жол апатынан 7 адам қаза тапты. Да Сорқұлсары Бейнеу тасжолында 82-ші шақырымында 2 жеңіл автокөлік соқтығысқан. Салдарынан жүргізуші мен 5 жолаушы оқиға орнында тіл тартпай кетті. Тағы 2 адам түрлі дене жарақатымен Жылыой аудандық ауруханасына жеткізілген. Өңірлік полиция департаменті бұл іске қатысты сараптама тағайындалғанын мәлімдеді. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 145-ші бабы 4-ші бөлігі көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүрісі немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзуы, абайсызда 2 немесе одан да көп адамның өліміне әкеп соққан іс-әрекеті бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Аталған баптың санкциясы 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Шу ауданындағы Аспара станциясында Тараз Шу бағытындағы жүк пойыздары шойын жолдан шығып кетті. Абырой болғанда адам шығыны жоқ, тек вагондардың біріндегі күзетші жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Апаттың зардабы мен салдарын өңірдегі әріптесім Жомарт Есқара толығырақ тарқатады. Оқыс оқиға түнгі 2-лер шамасында Аспара станциясында болды. Тараз Шу бағытындағы жүк пойызы жолдан шығып кетіп, салдарынан бір электровоз, бір тепловоз және 4 вагон аударылып қалған. Апаттан кейін 13 бағыттағы жолаушылар пойызының қозғалысы шектелген. Біздің Жамбыл отделениесі бойынша 13 пойыз тоқтап тұр. Жамбыл станциясында Луговой, Шу деген сол станцияларда тұр. Енді сол Аспара станциясының басында қалпа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Жақын уақытта бітеді. Қазір қайта қалпына келтіру жұмыстарына 100-ден астам маман жұмылдырылып, бағыттар қайта реттелуде. Жамбыл облысының төтенше жағдайлар департаменті арнайы штаб құрып, жедел желіні іске қосқан. Қазіргі уақытта Жамбыл облысы төтенше жағдай департаментінде жедел штабы құрылды. Қазіргі уақытта төтенше жағдай қызметкерлері және техникалары жұмыс жасап жатыр халықпен. Және де медициналық қызметкерлер көмек көрсетіп жатыр. Мұнымен қоса апат салдарынан жолаушылар пойыздары уақытша тоқтатылған. Жолға шыққан азаматтар сағаттап күтуге мәжбүр болған. Вот он мой поезд, но я не могу на нем ехать, потому что. Мынау біздің поезд, бірақ біз жүре алмай отырмыз. Мұндағылар поезд әрмен қарай жүрмейтінін айтады. Енді қайтеміз? Мы решили ехать. Біз таксимен кете беруді жөн көріп отырмыз. Себебі таңғысын Алматыда ұшағымыз бар. Айта кетейік, апат болған вагондардың басым бөлігі бос болған, тек қана бір ғана вагонға қарбыз жемісі тиелген екен. Қазіргі сәтте құзырлы органдар оқиғаның себеп салдарын анықтауда. Жомарт Есқара, Тілеу Қабыл, Саржан, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысынан. Қызылордада кенеден келетін кесел үдеп барады. Соңғы 2 аптада Конго Қырым геморрагиялық қызбасынан 3 тұрғын қайтыс болды. Ахуалдың бұлайша күрделенуіне не себеп? Залалсыздандыру жұмыстары қай деңгейде жүргізіліп жатыр? Оған тұрғындардың көңілі тола ма? Өңірдегі тілші айтсын. Бұл бейне жазба Шиел ауданында түсірілген. Жайылымда жүрген жылқы кененің кесірінен көтерем күйге түскені көрініп тұр. Зиянкес төрт түлік түгілі адамды да аяп жатқан жоқ. Соңғы 2 аптада Конго Қырым геморрагиялық қызбасынан 3 тұрғын ажал құшты. Оның екеуі облысқа қарасты Шиел ауданының азаматтары. Үйдің алдына кіріп кетіп жатқаны, мынандай қораның баяғыда бүйтіп, не алатын тұғын, у себетін тұғын.
Ит шашып жүрүп. Бил ондай болгон жок. Бюджеттен акча бөлүнгөн жок дейт. Бюджеттен акча бөлүнгөндө энди көрүп турмуз, айтып атырмыз, жан жака чыгып атырмыз, ауданга да чыгып атырмыз. Чечек бюджеттен акча жок, заңдылык мындай дейт. Заңдылыгын түшүндүрүп кетет. Бизге заңдылыктын кереги жок кой. Дал шара колдонуу керек кой дал сол кезде. Келип дарысын ишепсин бүкүл ауылга. Эмне мүмкүн эмес кой, өрүп жүр кой, үй жака дейин келди кой, азыр өрүп кене деген. Сосын ауданга аудан акимин орунда орун басары Апетовге звондагам. Сүйтсем айтат, ал акча бөлүнгөн жок, бияктан зыянды кене табылган жок, сол себептен акча бөлүнбөйт дейт. Ay endi ananın bari kene qoy, ertin qalay ömür süremiz biz? Qolumuzdan kelgençe ulap atırıq, ziyandı eken, ziyandı emes eken, biz qaydan bilemiz onun? İçinde bir kenesi çıkadı qoy, ziyandı bolıp. Al jawapty sala mamandarı ziyankestirde ulau jumıstarı kolaysız dep tanılgan barlıq aymakta kestege say jürgüzüldü deydi. Ol üşin obıs kazınasından 242 milyon tenge karjı bölüngen. Bar 106 yedi mekeninin içinde 556 mın mal bası var ırı bası. Onun içinde yani 2 milyon 335 bin şarşı kvadrat metr kora, suatlar, şanlaqlar, o şeyler yani Kralin X yetkisimen zalazdandıru jumıstar jürgüzüldü. Yani memleketik satıp alu aşık konkursun neticesi boyunca 4 merdiger mekeme anıktaldı. Osu tiyisti mekemelermen 200 milyonga yani kesimşatlar jasalındı. Колданыстагы заңнамалык талап боюнча зыянкестерди улоого арналган препарат жии ауыстырылып отуруу тиис. Алайда бул талаптын канчалыкты орундалып жатканы да беймалым. Типте залалсыздандыруу жумуштарынын кай деңгээлде жүргүзүлгөнүн де эч ким кадагаламайтын көрүнөт. Себеби мамлекеттик сатып алуу негизинде жеңимпаз атанган мердигер мекемени бакылайтын накты тетик жок экен. Бул маселени көтөрүлгөнү өтө көп болду. Өткөн бул проблема. Мердигер мекемелер келет, Актөбөдөн утуп алат. Мына Чимкенттен, Оңтүстүк Казакстан облусунан her yerden ütüp alat, keledik ketedi. A biz onu kazırgı zang talabına, şektevlerge baylanıstı özleriniz bilestir o. Memleketlik kizmetçilerge moratori 2024 yılga deyin. Ol merdiger mekemelerde biz tekseri almaymız. Мамандар кинемен күрөстө накты алгоритм бекитилмегенин растап отур. Дегенмен кол косуруп карап отурууга болмайды. Түптөп келгенде ар азамат жеке бас коопсуздугун каперде устауга кажет. Төрттүк малдан келетин кооп баслар эмес. Санитарлык эпидемиология баклоо департаментинин Конго Кырым кызбасынан бөлөк бруцеллез ауруунун өршүүү алаңдатууда. Жыл басынан бери 19 дерек аныкталган. Адам шыгыны болмаса да, дер кезинде дарыгерге карылмаса ауруунун салдары мүгедектикке акелүү бек мүмкүн дейди мамандар. Ауру макастар менен карым-катынаста болгон 66 адам барлык зертханалык зерттөөлөр менен камтылды. Онун ичинен бир адамдан оң натыйжа аныкталып, азыркы таңда барлыгы да медициналык бакылоого алынды. Кызылорда облусу боюнча быйылдын 5 айында сары ауруунун 19 дереги аныкталды. Жаңаурган ауданында 3, Кармакшы ауданында 6, Жалгаш ауданында 1 жана Кызылорда каласында 9 жагдай эсепке алынды. Мамандар дер кезинде дарыгерге каралмаса, бруцеллез асканып, мүгедектикке акеп соктуруу мүмкүн деп дабыл кагууда. Азамат Аыскан, Дүрөкан Кожахметов, Алматы телеарнасы, Кызылорда облусунан. Павлодар облысында дала өрті салдарынан 16 бас ұсақ мал арам қатты. Тексеру кезінде Марғұлан ауылындағы шаруа қожалықтарының бірінде олардың тең жартысының өртеніп, көбінің күйіп қалғаны анықталған. Айта кетейік, осыдан 2 апта бұрын ауыл маңында құрғақ шөп жана бастады. Қызыл жалынды жоюға өрт сөндіру қызметі, жергілікті атқарушы орган қызметкерлері мен ерікті өрт сөндіру бөлімшелері атсалысқан. Тілсіз жау 2 күн бұрын ғана толығымен сөндірілді. Абай облысы Семей орманы табиги резерватындағы өрт оқшауланғанын анонстан кейін айтатын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Атырау облысында бірнеше аудан құмды дауылдан арыла алмай отыр. Тұрғындар үйлеріміз шағыл құмның астында қалама деп үрейленеді. Мәселені шешу жолы қандай? Салғырттық кімнен? Астанада мыңға жуық пәтер бір мезетте ыстық су мен жарықтан ажыратылуы мүмкін. Қолданысқа берілгеніне бір жыл толмаған тұрғын үй кешенінің мәселесі неге шешілмей келеді? Аудан әкімі тұрғындарға қандай уәде берді? Өмір Серікбекұлының бейнематериалынан біліңіз. Шашылған қоқыс шаршатты. Петропавлдықтар коммуналдық қызмет көрсететін компанияның жұмысына шағымданды. Қоқыс неге уақытылы алынбай? Сәлден соң. Жалғастырамыз. Абай облысы Семей орманы табиги резерватындағы өрт оқшауланды. Қызыл жалын шарпыған аумағы 350 гектарды құраған еді. Тілсіз жаумен төтенше жағдайлар министрлігі мен орман шаруашылығының 100-ден астам қызметкері 2 күн бойы арпалысты.
Өткен аптада ауа температурасының нормадан жоғары болуына байланысты Семей облысының ерекше қорғалатын табиғи аумақтарында 24 өрт тіркелген. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін Абай облысында тұтанған өрт 60 мың гектар орманды шарпып 14 адам қаза тапқан еді. Ал Атырау облысының бірнеше ауданын құм құрсауы басып қалуы мүмкін. Толассыз көшкен шағыл тұрғын үйлер мен қора жайларда жайпап жатыр. Ал жергілікті шенеуніктер тығырықтан шығу үшін сексеуілі отырғызған. Бірақ жұмыс шала шарып істелгендіктен бюджет қаржысы желге ұшты. Толығырақ тілші бейне материалында. Исатай ауылының тұрғыны Фаруза Сұлтаналиева күнде дауыл тұрмаса екен деп тілеп, жанын шүберекке түйіп отырады. Өйткені үйім үйіріліп соққан шағылдың астында қалама деп қорқады. Жалғыз бастан аның 2 жылдан бері көрген күн осы. Құмның азабын көрдік. Аптасына 1-2 рет алдырып тұрамыз осылай енді. Қиын, үйді басып кететін түрі бар. 300-де үй орналасқан Исатай ауылында жағдай күрделі. Көз аштырмайтын дауылдан шағын ауыл зардап шегіп отыр. Тұрғындарға есік терезені ашу мұңға айналған. Құм тоқтату жұмыстарына бөлінген 115 миллион теңгенің тірлігі сәтсіз аяқталды. Егілген 26875 дана сексеуілден сая болар түк қалмаған. Енді салғырттық салдарын ауылдықтар тартып отыр. Шілдеде сексеуіл егіп оны қараусыз қалдырған мердігерге жұрт наразы. Қазір бәрінен бұрын елді мекенде құмнан арылту мәселесі маңызды болып тұр. Қазір жобалау сметалық құжатын дайындап жатырмыз. Тағы да ауылдың ішіндегі құмдарды далаға шығаруға машинамен, погрузчиктермен осы жұмыстарды айналысып жатырмыз. Игертпей жатыр. Десе де атқа мінерлер кем-кетіктің жуырда түзелетінін айтады. Шаруаны шала істеп жұмысты жартпаған мердігерге соңғы рет мүмкіндік берілмек. Олар өздерінің жаңа гарантийный письмосын да берді бізге. Осындай жасайтын боламыз деген. Кешегі уақытта да тағы да хат жолдаған болатынбыз. Олар күз айында жасайтын боламыз жұмыстарды деп атқаратын боламыз деп. Өздерінің міндеттерін алып отыр. Егер орындамаған жағдайда, одан сотқа жүгінетін боламыз. Жауаптылар құмды тоқтату жұмыстары жалғаса береді деп отыр. Алда Нарын, Сағыз, Қарабау, Қаракөл, Жасқайрат, Бүйрек сөгілді шағылға көмілген алда ауылға сексеуіл егілмек. Гүлмарал Изатқызы, Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау. Астанада жаңа тұрғызылған тұрғын үй кешенінен тағы шу шықты. Ондаған адам құрылыс компаниясы салған баспаналарға көңіліміз толмайды деп жиналды. Жауапсыз мердігердің кесірінен былтыр саршұнақ аязда жылусыз қалғандар азда енді жарықтары мүлдем өшіп қалу алдында тұр екен. Сөйтсе, компания үйді салып біткен соң коммуналдық мекемелермен келісім шартқа отырмаған. Мәселесі шашетектен келетін тұрғын үй халқымен әріптесім Өмір Серікбекұлы тілдесіп келді. Бұл тұрғын үйдің адамдары пәтерлері қолданысқа берілгелі шағым айтып келеді. Сөздеріне сенсек, кешенің коммуналдық мәселесі шешілмеген, былтыр қыста жылусыз қалып бірнеше рет жиналған болатын. Енді бірінші қабатта орналасқан дүкендер кіреберісінің шамдары мен жедел сатылар жарықсыз қалғалы тұр. Себебі G-Park договор жасамаған арекпен. Не біздің балансқа өткізбей жатыр асидін. Онымен қоса бізге хат келді осы алдыңғы аптада Қазголд компаниясы, то есть Onyx, алдыңғы жылы бізде қыста бірге теплотрассаны осы Мадридқа теплотрассаны жүргізген болатын. Енді сол теплотрассаны ақшасы G-Park төлемеді деп, бізді жылудан 20-сынан бастап өшіреміз деп жатыр. Тұрғын үйді қолданысқа толық өткізбегеннің кесірінен ғимараттың жер төлесінде де мәселе өте көп. Жаңбыр жауған сайын ол жақ толып қалады дейді тұрғындар. Оның үстіне бұл кешенге құрылыс компаниясы жылу желілерін тартпай басқа тұрғын үйдің желісін қолданыпты. Сонымен қатар мердігер 800 автотұрақ болады деп уәде беріп алып 150 ақ орын қалдырған екен. Тұрғындар жіпке тізген проблемалардың барлығын компания өкілі тыңдап, мардымды жауап бере алмады. Тіпті электр энергиясының тұрақсыздығына тұрғындардың өздері кінәлі дейді. Мадрид көшесінің тұрғындарымен келісім шарт жасалмаған. Біздің инженерлер тұрғындар келісім шарт жасау үшін барлық жұмысты кезең-кезеңмен атқарып берді. Электр энергиясымен қамтамасыз ететін компания мен тұрғындар арасында келісім шарт жасалу үшін мердігер тұрғын үй кешенін меншік иелері бірлестігіне өткізіп беруі керек екен. Ал құрылыс мекемесі оны әлі күнге дейін істемепті. Көпшілікпен кездесуге келген техникалық директор осыны түсінбеген секілді. Дегенмен Нұра ауданының әкімі Жүсіп Жұмағұлов тұрғындар жылусыз, жарықсыз қалмайды деп кесіп айтты. Никаких отключений по линии электричества ни в коем случае не будет. Жарықта жылуда өшпейді. Біз енді құжаттар бойынша мәселені шешетін боламыз. Ал тұрғындар уайымдамаса болады. Электр энергиясы тоқтаусыз беріледі. Ары қарай кезекпен жұмыстарды бітіреміз.
Жиналған жұрт құрылыс компаниясынан тұшымды жауап ала алмаса да, Нұра ауданы әкімінің уәдесін естіді. Дегенмен тұрғындар құжат бойынша мәселе шешілмейінше кеудедегі күдік бәрібір сейілмейді дейді. Өйткені былтыр минус 30 градустық аязда жылусыз отырғандары әлі ұмытылмаған. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана. Петропавл халқы қоқыс шығаратын компаниялардың жұмысына шағымданды. Тұрмыстық қалдықтар уақытылы шығарылмайды деген тұрғындарды мүмкін сасық иіс мезі еткен. Олар қоқыс шығару құны қымбаттаса да шаруа ретке келмеген деп наразылық білдірді. Коммуналдық қызмет мамандары неліктен істі дер кезінде тындырмайды? Бұған жергілікті әкімдік не дейді? Өңірдегі тілші жалғастырады. Екі ай бұрын Петропавлда қоқыс шығару құны бірден екі есеге көтерілді. Қызмет бағасы көтерілсе де, қала орталығындағы көп қабатты үйлердің аулаларынан тұрмыстық қалдықтар уақытылы шығарылмай жатыр деп жұрт наразылық білдіруде. Қоқыс шығару тарифі қазір екі есе артты. Бір адамның құны 480 теңге болып тұр. Масқара деп ойлаймыз. Өйткені қоқыс қалай шығарылмайды, солай шығарылмайды. Не үшін төлеп жатырмыз, сондай ақшаны не үшін төлейміз деген сұрақ туындап жатыр барлығымызда. Қоқыстың жағымсыз иісі мұрын жарады дейді тұрғындар. Оның үстіне аптап ыстықта жағдай тіпті ушығып кеткен. Көпшілік терезе ашып, демалудан қалдық деп отыр. Барлық жер қоқысқа толды. Терезені ашып қалсаң, иісі қолқаны қабат. Маңынан жүріп өтудің өзі мүмкін емес. Бұл жағдай қоқыс шығаратын компанияның екі бірдей техникасының істен шығуынан болған. Қала әкімі жауаптыларға мәселені дереу шешуді тапсырды. Яғни ұйымға басқа кәсіпорындардан техниканы жалғалып, олқылықтарды қысқа уақыттың ішінде реттеуге пәрмен берді. Ал жергілікті билік қоқыс шығаратын мекемелерді жаңа жабдықпен қамтуға 60 миллион теңге жұмсамақ. Тұрғындар қоқыс жәшіктерін цемент, құм секілді құрылыс қалдықтарымен толтырып тастаған. Соның кесірінен техниканың қосалқы бөлшегі істен шықты. Қала әкімдігімен бұл компанияларға көмек ретінде екі бірлік техника сатып алу шешімі қабылданды. Ол сенімгерлік басқаруға берілетін болады. Қазір тұрғындардың ұйымдарға қарызы 23 миллион теңгеден асып жығылады. Бұл да қоқыс шығару жұмысының нашарлауына септігін тегізуде дейді мамандар. Жалпы Петропавл қаласында тұрмыстық қалдық шығарумен айналысатын 4 компания бар. Нұргүл Алина, Асар Ербұлан, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысынан. Алматы әкімі Ерболат Досаев қаладағы проблемалық нысандарды аралады. Олардың қатарында нөмірі 9-шы мектеп-интернаты мен балаларға шұғыл медициналық көмек көрсету орталығының ғимараты. Жаңа саябақ, сондай-ақ Гагарин даңғылы бойындағы жылу магистралінің жөнделетін учаскесі бар. Бұған дейін тұрғындар даңғыл бойында жүргізіліп жатқан жұмыстардың қарқыны төмен екенін хабарлаған еді. Шаһар басшысы аталған магистральдің маңыздылығын тілге тиек етіп, тамыз айының соңына дейін қозғалысты ашуды тапсырды. Ол жыл бойы 60 нысанды жылумен қамтамасыз етеді екен. Оған 19 көп пәтерлі тұрғын үй, 2 балабақша және басқа да 39 ғимарат кіреді. Сондай-ақ мегаполис әкімі қыркүйекке дейін Есентай өзені арқылы өтетін көлік көпірін кеңейтуді тапсырды. Ендігіде жолдағы жолақ саны 6-дан 8-ге дейін ұлғаяды. Демек, әр бағытта 4 көлік қатар жүре алады. Біз жөндеуді 6-шы маусым күні бастадық. Қайта құру жұмыстары 3 кезеңнен тұрады. Қазір жоспар бойынша 2 кезеңі жүргізілуде. Көпірдегі қозғалыс кезең-кезеңмен ашылып отырады. Ал толығымен 1-ші қыркүйекке дейін аяқтаймыз. Сонымен қатар қала басшысы жаяу жүргіншілер көпірлерін салу жұмыстарын қазан айының ортасына дейін аяқтауды тапсырды. Сондай-ақ келесі жылдың ақпан айына дейін тұрғындардың жайлылығы үшін іргелес аумақты абаттандыру бойынша жауаптыларға бірқатар тапсырма берілді. Алматының Абай даңғылында жол жөндеу жалғасып жатыр. Қазір батыс бағытта Достық даңғылынан Наурызбай Батыр көшесіне дейінгі және шығыс бағытта Тілендиевтен Әуезов көшесіне дейінгі аралықта жұмыстар аяқталды. Ондағы көлік қозғалысы толығымен қалпына келтірілген. Ендігі жөндеу Байтұрсынұлы көшесінен Есентай өзені арқылы өтетін көпірге дейінгі учаскеде жалғасады. Бүгін 23:00-ден 19-шы шілде таңғы 6-ға дейін даңғылдың солтүстік жағында көлік қозғалысына шектеу қойылады. Жабық учаскені Шевченко, Құрманғазы, Байтұрсынұлы және Сәтбаев көшелері арқылы айналып өтуге болады. Жөндеу жүріп жатқанда Шагабутдинов көшесінен Абай даңғылына оңтүстік бағытта өтуге және Шәріпов көшесіне Абай даңғылынан солтүстік бағытта өтуге мүмкін болмайды. Айта кетейік, жұмыс барысы мен көшелердің жабылу уақыты жайындағы барлық ақпаратты қалалық әкімдік ашқан Алматы жолы Телеграм каналынан біле аласыздар.
40 күндік әскери дайындықтан өтті, қосымша мамандыққа ие бол. Жігер деп аталатын әскери пилоттық жоба президенттің тапсырмасымен ұйымдастырылған. Мақсаты жастарды әскерилердің тыныс тіршілігімен таныстырып, сала туралы білім беріп, патриоттық сананы қалыптастыру. Әскери даярлықтан Алматы қаласында тұрақты мекенжайы бар еңбек.кз порталында жұмыссыздар тізімінде тұрған 24 пен 35 жас аралығындағы азаматтар өте алады. Республикалық жиынға бүгінде 80 азаматтан өтінім түсіп, оның 30-ы іріктеуден өткен. Ол дайындық жұмыстарының бірінші бөлімі сол жастарды олардың әскери дайындығы болмағандықтан әскери дайындық, алғашқы әскери дайындықтың жұмыстарын жүргіземіз. Ол әскери дайындық Илиски жаттығу орнында қарудан оғатумен бітеді. Содан ары қарай дәнекерлеуші мамандығы бойынша мамандық дайындап шығамыз. Мен бұл жерге өз анкетімді толтырып, заявка жібердім. Және де мені шақырып, біз бұл жерде нормативі тапсырдық, одан кейін документтерді тапсырдық, іріктеуден өттім. Және де бұл жерде енді әскери дайындық өткеннен кейін, 40 күннен кейін бізге әскери билет береді. Бұл өте жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Бүгінгі айтар ақпар легі осымен тәмам. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Қайраттарыңызға жұмасын.